Скажи ни за что, а печали никому было. Тоғжан, әнші қыз Тоғжан, махаббат әнін арнадым бір саған. Тоғжан, сұлу қыз Тоғжан, көркіңе тоймай қарашы бір. Армысыздар, құрметті көпшілік қауым, замандастар, жолдастар, барлықтарыңызға сәлем жолдаймын. Менің атым Ролан Аскарбек. Ютубта Доктор Дэнс, Вестерн Монин деген лақап аттармен танымал. Мен сіздерден сұрайын деген, мынау осы 3 жылдан бері Адем Рекордс дауысында, студия дауысында жазып жүрмін. Өнерімді паш еткім келеді. Яғни 3 жылда 20 ән жаздырдым. Ешқандай кедергілерге, қарсылықтарға қарамастан, өнер деген еш жерде қалмайды екен. Алмас түбі, алмас қылыш қап түбінде жатпайды дегендей, міне, өзім өзім қанша қарсы болсам да, жүректің айтқанымен жүреді. Мынадай альбом өзіме жасап шығардым. Әрине, бұл менікі емес. Доктор Дэнс әндер жинағы, 80-90 ән, 20 ән, қазақша кавер нұсқасымен жасап шықтым. Міне, мына жерде плейлистке кіргенде мынандай әндер шығады, 20 ән. Қай ән қай жерде алынғанын өзі көрсетіп қойған. Шарт бер десең, шарт берейін. Әрине, бұл да ақы төленеді, ақы алынады біздерден. Мына жерге, Ютубқа кірсеңіздер, Ролан Аскарбек поисковикте іздейсіздер. Екінші үш канал бар, оның ішінде Ролан Аскарбек деген Томас Андерсон сурет шығады. Үшінші сатыға кіргенде плейлистке кіресіздер. Сол кезде мынандай менің клипімде бейнем көрінеді. Осыдан кірсеңіздер, ол қалған сіздерге қажет емес деп ойлаймын. Ал құрметті көпшілік қауым, құрметті жақсылар, сізден үлкен сахнаға, үлкен әлемдерді бағындыруға сіздерден сұраймын. Және мен каналымнан қашанға біреудің әндерін айтып жіберемін деген өз ойыма келді. Сол үшін сіздерден үлкен қолдау, үлкен не дейді, жаңағы спонсорлық болса, қанша нелеріңіз бар, мүмкіндікше менің каналыма қолдау берсеңіздер, өтінемін. Барлықтарыңызға мың алғыс, сәлем.